Sərməsədən yoxuşlar. Etraf özlər. Niyetlərin sabağı. Sabahımızı başlaması buyurun. Bir-birimizge. Жылы егістіреп алайық. Ошаға шыға қойыңыздар. Ортада тұрайық. Шеңбер болып тұрайық. Bir-birimizге шеңбер болып. Қане дейміздер. Мен бірінші кімге тілеймін? Алиханға тілеймін. Алихан, бүгін саған осы сабақта сәттілік тілеймін. Рахмет. Аяжан бүгін мамамды тыңда, папамды тыңда. Рахмет. Жаңа сағат тілеймін. Күн ашық болсын, біздің қасымызда жүре бер. Рахмет. Бүгін сабақты жақсы, Ералы бүгінгі сабақты жақсы бітір. Рахмет. Мансұр бүгін сабаққа жақсы тілеймін. Жақсы тілек тілеймін. Рахмет. Алсыржан мектепте беске оқы. Рахмет. Замира көңілің ешқашан түспесін. Мұғалім өміріңіз ұзақ болсын, ешқашан ауырмаңыз. Өте дұрыс. Рахмет балалар. Енді отырмас бұрын менен мынандай геометриялық фигуралар алып, топқа бөлінсек біз бір-бірімізге. Кезек-кезекпен аламыз. Кезек-кезекпен аламыз. Кезекпен аламыз. Бірінші Ералы. Екінші Таңдап-таңдап. Таңдап-таңдап аламыз. Таңдап-таңдап аламыз. Таңдап-таңдап. Аламыз. Ал енді сары түстеріміз мына жаққа отырсаңыздар, сары түсті шаршы. Ал көк түсті ар жаққа қарай шаршы, күлгін түстен сары түсті екен. Келе ғой, кітаптарыңызға алсаңыздар. Қане. Асылжан келе ғой. Тыныш. Жақсы. Енді сол маған жинап берсеңіздер. Шаршамын. Жақсы балалар. Балалар, енді маған қарасаңыздар. Тақтаға қарайықшы, не көріп тұрсыздар? Суреттер. Кімнің суретін көріп тұрмыз? Әже, ата, ұл, ана, әке. Қалай түсінесіңдер? Бұл не нәрсе осы кісілер? Отбасы тамаша, өте жақсы. Яғни бұл кісілер отбасы мүшелері. Енді сіздер қалай ойлайсыздар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы қандай? Қандай екен? Отбасы берекесі бәрі үшін бар. Яғни отбасы мүшелері туралы. Отбасы берекесі бәрінен де қымбат еді. Бүгінгі сабақтың тақырыбы. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты өз отбасымыздың құндылықтарын анықтау, қоғамда өзін ұстау әдет нормаларын түсіндіру екен. Ендеше сіздерге мынандай тапсырма берейін. Маған бір оқушыдан келіп, балық аулау әдісі арқылы, яғни біз бірінші осы отбасы мүшелерімізге тілек айтып алсақ. Жанболат келе ғой, мен сіздерге былай шашып қояйын. Бұл балық аулау әдісі арқылы отбасы мүшелерімізге тілек айтайық. Ала ғой, қарай ғой. Апама тілек айтасың. Ал жас айта ғой. Қандай тілек айтасың? Апа, ешқашан ауырмаңыз, өміріңізге жас болып жүре беріңіз, ешқашан қартаймаңыз. Жақсы, тамаша. Яғни сіз әжеңізге апаңызға арнаған тілегіңіз. Тамаша. Келе ғой, Аяжан.
Ана. Анамыз екен, жақсы, анамызға, иә, қандай тілек? Ана ауырма, сен жерің ашына болсын, біздің қасымызда күле бер. Жақсы отыра ғой, яғни ана-атамыз әрқашан жастарымызда күлгендей болсын. Келе қоясың жан. Иә. Жақсы, алдан енді. Бауырыңа екен, иә? Бауырыңызға қандай тілек тілейсіз? Ауырма, денсаулығың мықты болсын. Тамаша отыра ғой, келе ғой. Аман сұр. Мұғалім мен Әке. Тамаша, әкеңізге, иә? Қандай тілек? Әкеңізге? Әке алма. Ауырмасын. Иә. Жақсы отыра ғой. Келе ғой, Замира. Аға. Ағамызға тілек, иә? Аға, ешқашан ауырма, денсаулығың мықты болсын, өмірің ұзақ болсын. Тамаша, өміріңіз ұзақ болсын дейді. Келе ғой. Ала ғой. Апа. Апайыңа, иә? Апайыңызға қандай тілек? Апайым ауырмаңыз. Ұрыспадыңыз, иә? Апайыңыз көп ұрысады ғой, иә? Жақсы отыра ғой, ер алып келе ғой. Отыра ғой. Тамам. Иә? Атаңызға тілек екен, иә? Айта ғой. Ата, ешқашан ауырмаңыз, көп өмір сүріңіз. Тамаша, яғни ғұмыр жасыңыз ұзақ болсын дейді, иә? Атасына тілек еді. Жақсы, өте жақсы. Яғни бұл тілек жатқан тілектеріңіз сіздердің аналарыңызға, аталарыңызға, апайларыңызға, бауырларыңызға. Балалар, 80-ші бетті ашайық, е? Отбасы біздің өміріміздегі ең басты құндылығымыз екен, е? Яғни біздің басымызға қандай да бір қиыншылық түссе, қандай да бір ауыртпашылық түссе, немесе қуаныш болса, кім көмектеседі бізге? Отбасы мүшелері көмектеседі, е? Мысалы, сен өзің қиналсаң, кімнен көмек сұрайсың? Отбасы. Кімнен көмек сұрайсың? Отбасы. Отбасынан сұрайсыңдар, е? Яғни отбасы құндылықтары дегеніміз осы екен, е? Бізді кім тыңдайды сонда? Отбасы. Отбасы. Иә. Отбасында кім тыңдайды енді отбасында? Анам тыңдайды. Әкең тыңдайды екен, жақсы. Әже. Әжең тыңдайды екен. Ата. Жақсы. Бауыр. Жақсы, тамаша. Яғни отбасымыз біздің тату болса, жылулық содан білінеді екен, иә балалар? Үлкендеріміз аман болса, үлкендеріміз әрқашан бізге тек қана жақсылықты үйретіп отырады, иә? Солай ма? Үйлеріңізде кімде апа әжелеріңіз бар? Менде. Иә. Жақсы. Не деп айтып отырады атаңыз? Қане Жанболат айта қойшы. Сіз жақсы жолмен жүру үшін не қандай жақсы тілектер немесе бағдар беріп отырады сіздерге? Айтшы. Атаңыз болсын, әжеңіз болсын. Иә? Айта ғой. Не дейді атаңыз салсаң? Қандай бол дейді? Жаман бол дейді ме, жақсы бол дейді ме?
қарындасыңа қарап қалуыңды өтінді. Сенің солай істегің келмейді. Не істейсіңдер? Мысалы, сіздердің олай істегілеріңіз келмейді. Не істейсіздер? Қане, дайындала беріңіздер. Сіздерге осы сұрақ. Дайындала беріңіздер. Түсіндіңіздер ме? Тағы оқиын ба? Ата-анаңыз қонаққа жиналып жатыр, ыдыс-аяқ жусын деді, және үйдегі кішкентай ініңізді немесе қарындасыңыз қарасын деді. Сіздердің әрекеттеріңіз. Сіздерге мынандай сұрақ. Сіздер жаттығудан келдіңіздер, иә, әкең мен мамаң үйде жоқ. Кіші қарындасың сабаққа дайындалуға көмектесуді сұрайды, өзіңнің кіші қарындасың. Оған қоса ас үйде шыны аяқ сындырып алған. Бұл жағдайда не істейсіздер? Яғни сендер келдіңдер үйде ата-анаңыз жоқ, кішкентай қарындасың немесе сіңліңіз бар, ол бір ыдысты шағып алыпты. Сіздердің әрекеттеріңіз. Қане, ақылдасаңыздар, жауап береміз. Болғанымыз шапалақтаймыз. Иә. Ақылдасаңыз, қане, не істейсіздер? Топпен ақылдасаңыз. Түсінікті ғой сұрағы, иә? Иә, болғанымыз. Шапалақтаймыз болғансы. Жақсы. Болғанымыз бірінші ғой. Жақсы. Қане, айта қойыңыздар, сіздердің әрекеттеріңіз. Мен оқиын сұрақты қайтадан, иә? Сіз үйге келдіңіз, мектептен дейін. Сіздің ата-анаңыз үйде жоқ. Үйдегі кішкентай сіңліңіз немесе қарындасыңыздың сабағын қарату керек, және де ол бір ыдыс-аяқты сындырып алыпты. Сіздің әрекетіңіз не істейсіз? Телефонға оған жарайды, бұны енді қайталанбайды. Қазір сабағыңызға көмектесем. Бірінші ыдыс-аяқты сынған ыдыс-аяқты тастап тастайын. Содан кейін дереу дегенде сенің сабағыңызға көмектесем. Қандай жақсы, тамаша, иә. Яғни сындырған ыдыс-аяқты жинап алып тастайын, содан кейін сабағына көмектесем дейді. Тамаша, сіздерде болды қандай сұрақ? Иә, сіздердің ата-аналарыңыз қонаққа жиналып жатты. Бізге ыдыс-аяқ жууды тапсырды, және де үйдегі кіші сіңліңіз немесе қарындасыңызға, ініңізге сабақ қаратуды өтінді. Иә, бірақ сіздің олай істегіңіз келмейді, не істейсіз? Не істейсіз? Иә? Сіздердің әрекеттеріңіз? Мен не істейсің, иә? Мен барымыз бірінші ыдыс-аяқты жуып, өз қарындасыма сабақты қаратамын. Тамаша, яғни ыдыс-аяқты, анаңыз тапсырған ыдыс-аяқты жуасыз да, өзіңіздің қарындасыңызға көмектесесіз.